түркістан облысының аудан қалалары өңір орталығына қарап бой түзейтінін ескерсек мұндағы жұмыс сапалы әрі мазмұнды болу керек облыс әкімі сатып алды аудан қала әкімдерінің даму тұжырымдамаларын тыңдауда 2025-2030 жылдарға арналған экономикалық өсуді қамтамасыз ету бойынша стратегиялық бастамаларды жүзеге асыратын жол картасының негізгі бағыттары мен көрсеткіштері және резервтер қаланың әлеуметтік экономикалық дамуы туралы түркістан қаласының әкімі нұрбол тұрашбек есеп берді Сэндвич панельдер және полиэтилен құбырларын жасау жобасы бұл енді инвестормен Қыт, қытай халық республикасының компаниясының бірлескен жобасы болады бір де миллиард теңгені құрайтын қуаттылық жылына 100 мың метр құбыр 50 мың квадрат панель шаратын болады ашылатын жұмыс орны 42 адам қажетті жер көлемі бір гектар жер Бұдан бөлек индустриалды аймақта 11 жоба іске 190 гектарды құрайтын аймақта 39 жоба орналасқан. Онда 1500-ден аса адам жұмыспен қамтылған. Тұрмыстық техникалар, техникалар жасау жобасы жобаның құны 7 1 миллиард тенген ұрайды. Ә, жылына ә, 100 мұндана тұрмыстық техникалар шығару жоспарлануда 40 ә, ашылатын жұмыс орны 40 адамға ә, қажетті жер көлемі 2 гектар жер. 4-ші жобамыз полипропиленді ленталар мен тұрмыстық қапшықтар мен пакеттер жасау жобасы ә, жылына жобаның құны екі де екі теңге жылына қырық мың тонна дайын өнім шығару күтілуде елу төрт адам жұмыспен қамтылады бүгінгі таңда төрт, жо, төрт жобаныда арнайы экономикалық аймаққа қатысушы болып ә, тіркелді ә, жер учаскесінің жер телімдері анықталды қазір құжаттар жүргізілуде құрылыс жұмыстары осы алдағы айда басталады деп жоспарлануда жалпы өңірлік өнім көлемі биылғы жеті айда жүз тоқсан миллиард теңгеге жетіп өсім тоғыз жарым пайызды құраған жалпы қалада экономикалық белсенді халық саны сексен үш мыңнан асады еңбек индикаторындағы негізгі міндет жұмыссыздық деңгейін төмендету өңірлік жұмыспен қамту картасы аясында тұрақты және уақытша бос жұмыс орындарын ашу бойынша жұмыстар атқарылуда оның ішінде жаңа және субсидияланатын жұмыс орындарынан бөлек шағын несие және мемлекеттік грант беру шаралары да қамтылады сонымен қатар кәсіпкерлікті қолдау және еңбек нарығын дамыту бағыты бойыншаа бизнес жобасы аясында 500-ден аса адам сертификат алды 100-ден аса тұрғын кәсіпкерлік негіздерін оқыған ал сұранысқа ие дағдыларды 300-ге жуық адам онлайн меңгерген Жынар оразова нұрлан алтынбеков отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі